Ақмола облысында 115 отбасы қоныс тойын тойлады. Көкшетау мен Қосшы қаласының тұрғындарына су жаңа пәтердің кілттері салтанатты түрде табысталды. Бұл баспаналар Ақмола облысы әкімдігі тарапынан әлеуметтік тұрғыдан осал топтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламасы аясында сатып алынған. Тұрғын жайларда барлық қажетті инфрақұрылым бар, яғни мектеп, балабақша мен медициналық мекемелер орналасқан. Толығырақ тілші материалында. Бүгін Ақмола облысындағы 100-ден астам отбасы үшін тарихи әрі ерекше күн. Олар көптен күткен баспаналарына қол жеткізді. Қоныс тойын тойлағалы жатқандардың қатарында көпбалалы аналар, жетім балалар мен қиындыққа тап болған жандар бар. Жаңа пәтер кілттерін облыс әкімі Марат Ахметжанов салтанатты түрде табыстады. Халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету мемлекеттің саясатының басты бағыты болып есептеледі. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев бұл іс-шараны өзін жеке бас назарында ұстайды. 2000-нан аса биыл пәтерге ие болады біздің ақмолалықтар. Ол дегеніміз былтырғы жылдардың 5 есе көрсеткішін арттырып отырмыз. Көкшетаудағы Сарыарқа шағын ауданында 48 отбасы қоныс тойын тойлау үстінде. Солардың қатарында Махаббат Даргенова да бар. Оның отбасы пәтер кезегінде 20 жылдай тұрған екен. Осы қызымның қуанышы, менің қуанышым. Сарыарқашыл осылардың жаманатын көрмей, осындай бақытты жүргеніне ана бақыты сол. Су жаңа пәтер кілттеріне облыстық төтенше жағдайлар департаментінің 5 қызметкері де ие болды. Тағы Қосшы қаласында 67 баспана табысталды. Қосшы қаласы қала болғанына биыл 3 жыл болды. Бірақ та өкінішке орай сол 3 жылда біз осал топтар, әлеуметтік осал топтарға 2 пәтер берген екенбіз осы 3 жылда. Енді биыл Алла жазса бүгінгі жоспар бойынша біз енді осы жаңа жылға дейін 160 жақсы баспаналарды, осы Қосшы қаласының тұрғындарын, көп балалы аналарды, жетім балаларды, тағы басқа осал мұқтаж адамдарды қамтитын боламыз. Өте қатты қуанып тұрмын. 10 жыл осы кезекте тұрғаным, осы 10 жыл бұрын кезекке тұрып ұяламын деп бір қуанып едім. Осыдан 3 жыл бұрын осы Қосшымыз қала болғанына екінші рет қуандым. Ал енді бүгін мен баспаналы болып отырғаныма қуанышым шексіз. Рахмет. Айта кету керек, соңғы жылдары Ақмола облысында тұрғын үй құрылысына 200 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. Нәтижесінде 2 миллион шаршы метрге жуық баспана пайдалануға беріліп, шамамен 12 мың отбасының тұрғын үй мәселесі оң шешімін тапты. Риат Шони, 24 кезет.